Наурыз айының соңында елімізге тосыннан келген табиғи апат халықты есеңгіретіп тастаған анық. Өңірімізде төтенше жағдай жарияланып, тасқынның зардабын жою шаралары әлі де жүріп жатыр. Қиын қыстау сәтте тұрғындардың көңілгейін көтеру маңызды. Жексенбі күні өткен күшіміз бірлікте фестивалінің мақсаты да осы. Тасқыннан зардап шеккендерді барынша қолдау, олардың көңілін аулау. Әсемен тамылжыған күй мен мың бұралған бишілер ауарайына қарамастан, ашық аспан астында өнер көрсетті. Жиналған халыққа күш, қуат пен жағымды көтеріңкі эмоция сыйлайды деуге болады. Ал республикаға танымал өнер жұлдыздарының шаһарымызға арнайы келуі ақтөбеліктер үшін ерекше сый болды. Сүйікті қаламыз Ақтөбеге 155 жыл. Туған қаламыздың туған күні бүгін Қазақстан халқына мың алғыс стелласының алаңының алдында тойланып жатыр. Сәлден кейін Қазақстанның өнерпаздары халық үшін өнерлерін көрсететін болады. Ал қазір біз тұрғындардан көңіл күйін сұрап көрейік. Концерт қарауға келіп тұрсыз, иә? Көңіліңіз қалай? Жақсы. Отыр, немерем билейді, соған қарауға келдім. Әншілермен бірге. Қалаңызға тілегіңіз? Иә. Қандай тілегіңіз бар? Тек өркендей берсін Ақтөбе, осылай тек қана жақсы жағынан көрейік, бәрі жақсы, әдемі, берамға жақсылап дайындалған, настроениеміз жақсы әйтеуір. Қалаға жақсы тілегім бар, жақсы болашағы болсын Ақтөбенің. Көңіл күйім қалай? Көңіл күйім жақсы, бүгінгі күн жақсы болады. 28 мамыр Ақтөбенің туған күні. Бұл күнді ақтөбеліктер ерекше күтетін анық. Қазақстан халқына мың алғыс стелласының алдындағы концертке тұрғындар кешкі 6-дан жинала бастады. Сүйікті қаласына деген тілектерін жаудырып, қаламызды одан әрі көркейту жолындағы ұсыныстарымен бөлісті. Ақтөбе ничего, нормально өзгерді. Жолдарымыз кішкене, конечно, өзіңіз көргендей жолдар кішкене дұрысталса, бәрі жақсы болар еді. На мейрамымыз құтты болсын, жылдан жылға осындай тек көркейе берсін Ақтөбеміз. Біздің мына болашақ балдарымыз бізден де күшті өмір сүрсін. Сол болашақ үшін ғой бәріміз жүретін. Керемет. Қаланың тойлауға келдіңдер ма? Иә. Осы Ақтөбеден сіздер ма? Иә. Қандай тілегіңіз бар? Дами берсін Ақтөбе. Ақтөбеде оқыдамыз. Ақтөбе күшті, жасыл қала. Жүрегімізде орын алып, студенттік шағымыз өтіп жатқан қала. Өте қуаныштымыз Ақтөбеге түскенімізге. Бүгін өз қаламыздай, өз қаламыздың күнін құттықтауға бір келіп отырық деп айтсам. Не тілейсіз? Ақтөбеге ұзақ жас тілеймін деп айтсам болады. Халқына бір төзімділік тілеймін. Қаншама қиын сәттер өтті қалада, су тасқыны да болды. Ол нәрсенің барлығын артта қалдырып, бүгін қала күн төлеп отырмыз. Көңілді концерт түн ортасына дейін жалғасты. Елімізге танымал әншілер қала күнімен құттықтап, жылы лебіздерін әсем әндерімен жеткізді. Мархаба Сәби, Әлшер Кәрімов, Мадина Садуахасова, Садрадин, Еркеш Хасен, Алдаберген Жақсыбаев сынды әншілер халықтың көңіл күйін көтерді. Қырлаш Шаумитова, Жасұлан Жұбай арнайы тәулік үшін.